Армыс көремен ауылын хабарының бүгінгі шығарылымы. Өмірлерін болат жолымен байланыстырған тұрғындары бар. Атырау облысындағы ең үлкен станциялардың бірі Ақкөл ауылына арналмақ. Ақкөл ауылы. Аудан орталығы Құрманғазы ауылынан солтүстік батысқа қарай 22 километр жерде құмдақ топырақты шөл белдемінде орналасқан ауыл. Ауылдан асып өтсең әрі қарай Ресей Федерациясының Астрахан облысына қарай бет алатын автомобиль жолы бар. Ауыл тарихынан сыр шертер болсақ, іргесі 1974 жылы Атырау-Астрахан темір жолын салуға байланысты қаланған. Ақкөл ауылының тарихы негізінен темір жол торабының бойында орналасқан Ганюшкин станциясымен тығыз байланысты. Станция құрылысы басталғанға дейін осы аумақта айнала бірнеше көлдер болған. Кейін сол көлдердің бірінің атауы берілген деседі. Қазіргі таңда 5000-ға жуық тұрғынның құтмекені болған Ақкөл ауылының әкімдігіне табан тіредік. Өзіндік тарихы бар үлкен ауыл. 1970 жылы Ақсарай Ақтөбе темір жолы басталғанда осы жерге Босарға бұрын мекен дала болған. Осы жерге ең алғашқы темір жолшылар, құрылысшылар келіп құрылысты бастаған. Қазіргі тарихы 50 жылдың үстінде тарихы бар, жарты ғасыр үлкен ауыл. Мұнда жаңа айтып өткен 6000 халық тұрады. Мұнда 9 түрлі ұлт өкілі бар. Жалпы мекемелер 26 мекеме. 6000 халық тұрады. 33 екі қабатты үйлеріміз бар. Жай үйлер бар. Енді ауылдың динамикасы, ауылдың жаңа тұрғындардың саны жылдан жылға өсуде. Қазір 884 бала оқиды мектебімізде. Биылғы жылы салынатын 390 жайлы мектеп программасына осы Ақкөл ауылында жаңадан мектеп құрылысын салу жоспарға еніп, сол жұмыс қазір жүріп жатыр. Ақкөл ауылының проблемалық мәселеріне тоқталатын болсам, Ақкөл осында әкім болып сайланарға келген кезде біздерде үш проблемалық мәселе болды. Негізгі. Халықты ауыз сумен қамту. Осы бағытта жаз кезінде судан проблема болды. Оны келгеннен кейінгі біз мынандай үш этаптан тұратын осы жолмен күні бүгін бұл мәселені шештім. Генератор алынып берді бұларға, трансформатор алынды, сосын жақсы насостар қойдық. Қазір 21-ден бері қарай су мәселесі ауылда шешілді. Әкімнің айтуынша, Ақкөл ауылының тұрғындары ауыл құрылғалы бері өмірлерін шойын жолмен байланыстырған жандар. Бізде ауылдың тарихын молынан білу мақсатында бар өмірін темір жол саласына арнаған Сайын ақсақалмен сұхбаттасуды жөн көрдік. Бұл Ақкөл ауылы соңынан аталды. Бастап қазірде бұл арада негізі іштегі болмаған жер. Мынау қалқы сапқоздардың бұрынғы уақытта жайлауға шығатын жері. Енді мына Астрахан Атырау темір жол тартылуына байланысты мына арада темір жол құрылды. Темір жол құрылған жерде жан жақтан мамандар келді. Бастап қазірде біздің жердің мынау жастары ешқандай біздер мына меңгере алмадық темір жолды. Сондықтан басқа жақтан келіп осы арада мына үйлер салды, темір жолды салды темір жолды. Темір жол салып соған жұмыс істетті. Бұл енді жан жақтан келген басқа ұлттың өкілдері еді. Көбі орыстар болды. Соңынан сол бастағаннан кейін біздерді жаңағы жастарды жан жаққа оқуға жіберді. Мамандық алуға. Техникумда оқыды. Ол уақытта техникум дейді ғой қазір енді. Басқаша атаған менен. Сосын жаңағы дортек школ дейтін болды. Соларға жіберіп әртүрлі мамандықтар алғызды. Сол жастар бітіріп келгеннен кейін жайлап өзіміздің ауылдың жастары меңгере бастады осы араны. Мен мысалы 72 жылы келдім, осы арада мынау жаңағы ПЦТ дейтін мекемеден бастап темір жолдың бойында жүретін мынау техникалар бар. Сонда ең бірінші көмекші болып кірдім, сонан кейін механик болдым. Сол механик болып түрлі мекемелерде жұмыс істедім. Қазіргі таңда азайып жатыр. Жұмыс істеп жүрген басқа ұлт өкілдері қалып жарған жоқ. Осы өзіміздің тұрғылықты мамандар игеріп жатқан. Басты кәсіпшілік енді темір жолмен айналысады. Сосын жаңағы мына заманымызға қарай енді кәсіпкерлікпен айналысып жатыр. Кәсіпкерлер бар. Сосын біздер енді мысалы мен өзім жаңағы шаруа қожалығын құрдық. Осында бірнеше шаруа қожалығы бар жұмыс істеп тұрған. Мал өсірумен айналысады. Өз төлінің есебінен мал өсіреді. Сосын малды асылдандырумен айналысамыз.
Бұрын енді Ганишкин бекеті болды ғой. Сол соңғы кезде жаңағы немізге байланысты Ақкөл дейтін осырада көл бар. Сол көлдің атағы мен Ақкөл бекеті болды. Сайын Ақсақалдың сөзінше, бұл ауыл тұрғындарының 90%-ның төл мамандығы темір жол саласы. Осыны бүкіл ауыл еңбек ететін Ганишкина темір жол торабын көзбен көруді шештік. Теңгел ағамына Ганишкина станциясы енді бүкіл осы Атырау облысы бойынша үлкен станциялардың бірі, иә. Осы станция қашан құрылған, сол туралы бір айта кетсеңіз. Ганишкина станциясы 1969 жылы негізін қалап, 1970 жылы жаңағы жұмысқа берілді осы арада. Ең бірінші жаңағы осы Ақсарай ортада темір жол салынып, жаңағы пойыздар 70 жылы жүре бастады жаңағы. Өзіңіз қай жылдан бері қызмет істейсіз? Өзім енді темір жолда 89 жылдан бері жұмыс істеймін. Енді осы станцияда 2004 жылдан бері жұмыс жасаймын. Жалпы мына жерде мысалы неше темір жол торабы бар? Мына жерде бізде станцияда 2 парк бар. Каждый паркте, мына паркте қазір бізде 8 пут бар, ана паркте 4 пут бар. Осындай жолдар бар. Біздің енді басты міндетіміз мынау Орта Азиядан және мынау Россия Федерациясына жүк пойыздарын жүргізу, соны қамтамасыз ету, соны ұйымдастыру. Шекаралық аймақ, соны ұйымдастыру. Енді қазір біздің осы станцияның басында 8 мекеме бар. 8 мекеме бөліп айтатын болсақ, мына ПЧ мекемесі дейміз біздер. Жаңа жол дистанциясы. Олар жаңа жауапты мынау біздің темір жолға жауапты. Осы темір жолды жөндеу, соны оқып тұсауға жауапты мекемелер. Одан кейінгі мекеме мынау локомотивный депо деген бар. Біз айтамыз мынау тепловоздар. Мына келіп отырған пойыздарды, жүктерді тасымалдау. Сонымен айналысады. Одан кейін келесі бір мекемеміз бар, ол СБ связь дейміз, байланыс жаңағы несі мекемесі. Ол жаңағы біздің светофорларға, мына бұрмаларға соған жауапты. Соған жауапты мекеме. Каждый мекеменің өзінің жауапты міндеттері бар істейтін жаңағы. Барлық сөйтіп бөлінген. Өмірін осы шойын жолмен байланыстырған азаматтарыңыз бар ма? Қазір көп жыл қызмет етіп жатқан. Иә, айтуға болады, бар. Енді мен өзім әкемді айтсам, әкем темір жолшы. Темір жолда 40 жылдай жұмыс істеп, жаңа зейнеткерлікке шықты. Осы ол кісі мына ПЧ мекемесінде жұмыс істейді. Жаңағы путевой хозяйство дейді ғой. Жол жөндеуші. Ол үлкен мекемелердің басшылары болды осы арада. Әке жолын қойды. Иә, әкеміз. Біздің өзіміздің семьямыз жаңағы темір жолшылар семьясы деп айтуға болады. Отбасымыз. Енді бізде осы ішімен түгел көріп шықсақ болады ғой, иә? Иә, болады. Көріп шықсақ, иә. Ал мынау келіп отырған заднийіміз, дежурный по станциясының заднийсі, кезекші. Қазір отырған бүгінгі кезекші Абдул Кизат, оның көмекшісі Күтепова Индира. Бұлардың бүгінгі жұмысы пойыз қозғалысын қамтамасыз ету. Мына көріп отырғанда мына көлік таблоларыңызда осы парктегі барлық бұрмалар, светофорлар осы арқылы жаңағы қозғалады. Осы арқылы отырып. Бүкіл пойыз жолының рельстері осы арқылы тұрады. Осы арқылы қозғалып отырады жаңағы жүктің жүруі пойыздардың. Енді қазір айтатын болсақ, қазір мына бұл мынаяқ направлениеде бізде Россия Федерациясынан пойыздар келеді. Міне анан жаңағы Атырау жағынан келеді. Атырауды белгілеп тұрған ғой. Орта Азия жағынан. Барлық нелер осы пульттен управлять етіп тұрады дежурный. Осы сигналдың ашылуы, жабылуы осы арада. Енді жаңағы біздің көмекшісінің жұмысы ол мына келген құжаттарды қарап пойыздардың сосын мынау предупреждение деген бар беретін пойыздарға нұсқамалар соларды беріп отырады. Бұл кісілер кезекшілікпен жасайды ғой. Кезекшілікпен жасайды. Жабылмайтын шығар. Иә. Күндіз түні жұмыс жасайды мынарда күндіз түні. Жаңағы ішетін түскі тамақтарын осы арада осындай ішеді, ешқайда шықпайды. Өте шаруалар өте тығыз қауырт жұмыс болып тұр. Өте керемет, құрметті көрермен, біз білмейтін осындай да жағдайлар бар екен. Бұл темір жолда жасау ешқандай да оңай емес. Иә, ағас, әрмен қарай осы қалған жерлердің бәрін аралайық, иә? Бола ма? Жақсы, сау болыңыздар.
Кеңел аға, сізге енді көп-көп рахмет. Алла разы болсын, еңбектің жемісін көріңіз деген ниет тілегімізді арнаймыз. Сізге мың алғыс. Өздеріңіз осылай шойын жолға өмірлеріңіз арнағандарыңызға мың рахмет. Сізбен қоштасамыз. Рахмет аға. Сау болыңыз, рахмет. Жолдарыңыз болсын. Амандықта есік. Ауылдың басты жұмыс көзінің не үшін құрылғаны жөнінде біліп теміржолмен толық таныстық. Бұл жерде қызмет қылу үшін қайрат пен жігер қажет, себебі теміржолдың айналасы қауіп пен қатерге толы. Бір қателік ешкімді кешірмейді. Сондықтан да бұл жерде қызмет ету үшін ерік жігермен қатар білім мен темірдей тәртіп қажет. Ақкөлдіктер бұл орайда болашақта осы істің тізгінін ұстар ұрпақтарының тәрбиеленуіне ерте жастан мән береді. Әрине, баланы ең бірінші тәрбиелейтін отбасы, содан кейін адамды түзейтін ортасы екені хақ. Ол орта мектептен қалыптасады. Адамзат баласы мектеп табалдырын аттамас бұрын ең бірінші балабақша деген кезеңінен өтеді. Ал Ақкөл ауылында балабақша күні кеше Алпауыт компанияның қолымен салынған. Ақылды, өжет, алғыр балақайларды көру үшін ауыл балабақшасына келдік. Балабақша 2017 жылы іргетасы қаланып, 2020 жылдың 99 айының тәуелсіздік мерекесі қарсаңында қолданысқа берілді. 2021 жылдың қаңтар айынан бастап педагогтер мен тәрбиеленушілерді қабылдап, балабақша өз жұмысын бастап кетті. Қазіргі таңда ұжымда 36 педагог, 41 қызметкер бар. Жалпы балабақшада тәрбиеленушілер саны 225. Топ-топқа бөле аламыз. Балабақшамызда 12 топ бар. 3 ерте жас, 3 кіші топ, 3 ортаңғы топ, 3 ересек топ бар. Балабақшаның жеткен 3 жылда жеткен жетістігіміз бар, бірақ қазіргі таңда жаңа Айгөлек балабақшасына қатысып, жүлделі орындарға ие болып отырық. Енді осы жақын арада анам, әжем, анам және мен атты байқауға қатысып, облыстан бас жүлде алып, республикаға өттік. Республикадан жаңа қорытынды күтіп отырмыз. Бұл ата-ана, тәрбиеші, баланың бірлескен жетістігі. Мұғалімдердің арасында педагогикалық оқуға күні кеше бір ұстазымыз қатысты, тәрбиешіміз, ол кісі үшінші орынды иеленді. Атап айтқанда, жаңа оркестрге қатысқан нелер бар, тәрбиеленушілер бар, сосын ертегілерге қатысқан тәрбиеленушілер бар, көбіне ересек пен ортаңғы топтың тәрбиеленушілері. Мерекелік іс-шаралар өзі жоспарға сәйкес, балабақшаның жылдық жоспарына сәйкес ай сайын өтіп тұрады. Балабақша басшылығымен ата-аналар тығыз байланыста. Қаржылай да, рухани жағынан да әрқашан қолдауға әзір ата-аналар мерекелік кештерде де жиі төбе көрсетіп тұратын көрінеді. Де балабақшада өзімнің жиенім Нұрлан Али деген осы балабақшаға келіп жатыр. 3 жылдан бері осы балабақшаның қарауында. Садикке келген адамгершілікпен адамға қалай ілтипат көрсетуін бәрін көрсетіп жатыр. Осы Майра апай мен Орынгүл апайларына біздер өте ризамыз. Балдарымыздың осындай жақсы бөбекжайда жақсы білім алып, жақсы тәрбие алып жатқан осы бүлдіршіндерді осындай жақсы шараларға ұйымдастырып алып жатырған осы тәрбиеленушілеріне, тәрбиешілеріне, жаңа Майраға, Орынгүл апайларына өте рахметімізді айтамыз. Қандай шара өтіп жатса да, барлық шараға да өзімнің ата-ана әже ретіндегі міндетімді осы балам үшін, осы нелерге көмекші тәрбиеленушілеріне көмегімді жасап, бірге жаңа осындай шаралардан қалыспауға тырысып жатырмын. Белсенділік танып, осы жаңағы өзімнің баламның Нұршуақ тобына үлесімді қосып жатырмын. Ата-ана ретінде жаңағы әжесі ретінде келіп жатқан осындай жайтымыз бар. Қазақи салтпен жаңағы өзіміздің ұстанымымызды ұстап, әдет-ғұрпымызды, салтымызды ұстап жаңа келіп жатырмыз осы жаққа. Балабақшадан шығып, адам өмірінде ерекше орын алатын ауылдағы жалғыз білім ордасына келдік. Жылы ескі болғанмен баз қалпын сақтап тұрған мектеп ғимараты 3 бөліктен тұрады екен. Құрметті көрермен, біз қазір Ақкөл орта мектебіне келіп табан тіредік. Ардынан алыстамаңыздар, ішін бірге көрелік. Құрметті көрермен, біз қазір Ақкөл орта мектебіндеміз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Қалдарыңыз қалай? Абыр жастарыңызбен. Құтты жасыңызбен. Мерекелеріңізбен. Өте жақсы. Үлкен рахмет. Қош келдіңіз. Біздерді облыстық телеарнадан келіп қалып жатқан жайымыз бар. Айыпқа бұйырмасыздар, иә. Өзіңіз таныстыра кетсеңіз, кім боласыз? Мен осы мектептің білім ордасының директоры Арайлым Жасенқызы болам. Біздің жалпы мынау Ақкөл ауылымызға, білім ордасына қош келдіңіз. Бұл енді мектебіміз 50 жылдық тарихы бар, үлкен білім ордасы деп айта аламын.
Рұқсат па таныстыра берем бе? Таныстыра береміз. Иә. Мына қарап отырсаңыздар, енді өзіңіз жаңа білгендей Ақкөл жалпы орта мектебінің логотипі бұл жерде біздің жетістіктер аймағы деп аталады. Жалпы мектеп 1970 жылы мына Астрахан Атырау теміржол телеарнасына байланысты салынған үлкен мектеп еді. Білім ордасы. Сол білім ордасына 53 жылдық тарихы бар, үлкен орда. Енді әрине спорт саласы бойынша, дұрыс айттыңыз, спорт саласы бойынша, білім саласы бойынша балаларымыздың алған жетістіктерінің куәсі осы жерде болуы болады. Біздің балаларымыздың мерейі де, беделі де осы аймақта тұр деп айтуыма болады. Республикалық сайыстарға қатынасып тұра ма? Республикалық сайыстарда спорт жағынан жүлдегер бар. Сонымен қатар білім саласынан сайыста айта аламын, ғылыми жобаға былтыр Мерсадиқ Динара деген оқушы ғылыми жобадан облыстан жетіскер аталып келді. Мектептің оқу ғимаратын бұлай жүр таныстыра берейін. Айта кететін болсақ, бұл ғимарат екі қабаттан тұрады. Жалпы үш оқу корпусынан тұрады. Мына төлқұжатымызда айтқандай, осы мектепте 106 қызметкер жасайды. Оның ішінде педагог зерттеушіміз 27, педагог сарапшымыз 21, модератор 23. Жалпы барлығы да жоғары білімді 100 қызметкеріміз, алтауы арнаулы орта білім. Жалпы оқушыларымыз қанша? Оқушымыз 985 бала. Соның ішінде 49 сынып комплектісі бар. Бірінші 11-ші сыныпта 986 оқушы болса, мектеп алды даярлық тобында 100 білім алушымыз тәрбиеленуде. Жалпы төлқұжатты алдарында көріп тұрғандай, кіші қызметкерлер саны 56, штат бірліктер саны барлығы да толық, қызметкерлер өз орнында деп айта аламыз. Тағы да басқа жерлерге. Аха, енді бұла қарай дәлізге қарай түкке жүре беретін болсақ, тағы да бір айта кететін, енді біздің кез келген мектебіміздің айшықты біздің рәміздеріміз деп айта аламыз ғой. Бұл жерде біздер осы арада оқушыларымызға арналған лездемені осы жерде өткіземіз. Яғни мемлекеттік рәміздердің қасына балалар патриоттық сезімді сезінсін дейтін мақсатта міне мектеп тарихы тұр. Біздің мектебімізден шыққан үлкен ұстаздар кім қызмет еткені барлығы осы жерде. Барлығы міне осы арада алдарыңызда тізімде тұр. Тәуелсіз елге білімді маман деген айдармен тұр. Бұл жерде осы мектептің түлектері, осы мектептің шәкірттері міне қарап отырсаңыздар, ұзақпай Еділден бастасақ Атырау кәсіподақ саласында істейді қазір бұл кісі. Мектебіміздің түлегі, қуанышпен айта аламыз. Сосын біздің өзіміздің шәкірттер. Бұл жерде 40-қа жуық бір тізім шығарып қойған екенсіздер өздеріңіз, иә. Осының ішінде көбі өзінің білім ордасына әрмен қарай білім ошағында жұмыс жасаймын деген жас мамандарымыз да көп. Жалпы мектептеріңіз 1970 жылы салынды деп айттыңыз, иә? Дұрыс айттыңыз. Жаңадан бір ғимарат беру ойда бар ма? Өте дұрыс айтып отырсыз. Қазір жалпы бұл 540 орындыққа арналған мектеп ғимараты ғой. Балаларымызды 984 дедік. Болашақта 3 ауысымға көшіп кету қаупі бар. Келіп отырған сайын біздер сол 3 ауысымға қауіп көшпес үшін қазір 2 ауысымда оқып жатырмыз. Алға қарай біз келген білім беру басқармасына да, жаңағы аманат партиясына да, ауылдық әкімдікке де үнемі сұраныс беріп отырамыз. Соның нәтижесі олар, мынау елімізге, президентімізге рахмет айтамыз. Бізді қолдап, болашақта ауылды неге көркейтпеске, ауылдың осындай бір ішкі жан дүниесін неге түсінбеске дейтін мақсатпен біздерге жайлы мектеп жобасы еніп тұрмыз. Жалпы Атырау облысы бойынша 12 мектеп жобаға енсе, осы Құрманғазы ауданында 2 мектеп еніп тұрмыз. Биыл енді жұмыстың біреуі осы Ақкөл мектебі. Осы Ақкөл мектебі. Ол енді бір өте қуанышты жаңалық. Көріп отырсыздар, енді 70-ші жылы салынған болғандықтан кішкене мектебіміз, ғимаратымыздың да бір ескілеу әттең ай дейтін тұстары әрине болады, жұмыс барысы болғасын. Бірақ көңілге бір жылылық ұялатады. Бізді мемлекет қолдап жатыр. Иә, сондықтан әрине қолдау өте көріп отырмыз. Болашақта бұйырса 2025-те сол мектепке, ғимаратқа көшеміз дейтін бір үлкен үміт бар. Оқушыларымыздың, ұстаздарымыздың қуаныш кернейді. Енді ол барып қараймыз десеңіздер де ғимараттың еңсесі көтеріліп келе жатыр. Өте керемет. Басқа бір бұла қарай бара қояйық. Енді мектебіміздің қазір акт залына апарып көрсете аламын сіздерге. Мына акт залымызға бармастан бұрын дәліз бойында Асылжан таныстыра кетейін. Алдарыңызда оң жақ қабырғада тұр біздің жалпы жетістіктеріміз. Біздің бұл жерде оқушылардың емес, жалпы ұстаздардың да. Ұстаздардың бұл жерде біздер жекеленген мұғалім, жекелеген оқушыларды салмаймыз. Ақкөл жалпы орта мектебі деп атауымен берілгендерді саламыз.
Бұл жерде спорттық да, білімдік де, өнердік де барлығы да тұр. Осының ішінен бір ерекше айтатыным, бізде биыл жас мамандардың жетістіктері өте көп, және спорт пен шығармашылық бағытта әлеуетін арттыруда. Дипломмен ауылға келіп жатқан ауыл азаматтары, өзінің бұрын осы мектепте оқып кеткен оқушылар келіп жатыр ғой, қайтадан. Бар, ондай шәкірттерім осы мектептің түлегі, осы мектепке ұстаз болып, біздің ізімізді жалғаймын дейтін ниетпен келген жас мамандарымыз өте көп. Актив залға бара берсек, но біздің мектебіміздің акт залы осы сахнада талай біздің өнерпаз оқушыларымыз өз өнерлерін көрсеткен болатын. Майталмандардың барлығы осы сахнаны, киелі сахнаның не екенін ұғынып, өнерлерін тамашалады. Күні кеше де мына көріп отырғандай, осы сахнадан бір шыққан оқушыларымыз бар ма? Қазір облыс көлемінде танылып жүрген. Мен енді осы арада күні кеше біздерде Абайдана Абайдара Қазақта дейтін облыстық дарын ұйымдастырған байқауға оқушымыз қатысып келді. Жүлдегер атады Ешмұрат Аянат деген оқушымыз. Күні кеше осы аптаның ішінде барып жетістігін көрсетіп келді. Әрине ол Арай Өтепберген қызының еңбегі деп айта аламын. Ол жерде жетекшілерінің рөлі үлкен. Сонымен қатар қазір тағы да баратын боламыз. Бізде мектепте республикаға дейін барып жүрген Есболай Сағатбайұлы дейтін азаматымыз бар. Мына жалпы туристік бағыт-бағдарда жетістіктері өте көп. Ол кісінің де өзінің бөлек кабинеті бар. Қазір қажет болса сол жерге де апарамын. Міне біздің киелі ордамыздың өнерпаздарын дамытатын сахнамыз осы. Ақсалымыз, иә? Армен қарай. Аралай берейік. Енді Асылжан қарап отырса, мына жердегі дәзімдегі стенд туралы айтып кететін болсам, жас маман алға бас қадам деп үлкен стенд тұр, назарларыңызда. Жалпы мектебімізде идеал командасы құрылған. Мектепте 23 жас маман бар. Өте білікті, білімді, бір жыл мен 3 жылдың арасындағы еңбек өтілі бар жас мамандар. Барлығына да тәлім курстары тағайындалды. Мен білсем екен, үйренсем екен, осы барлығын балалардың шығармашылығына дамытуға, білімдерін сусындатуға арнасам дейтін мамандарымызбен біздер мақтан аламыз. Болашақ жастардың қазіргі таңда көптеген орындарда, әкімдік орындарда, директорлық қызметтерде қазір жастар. Дұрыс айтасыз. Жастарда потенциал қатты қазір, өте керемет. Жас мамандарыңыз көп болсын деген тілегіміз арнаймыз. Әлмен қарай араласық, бана сіз айта кеттіңіз, енді бізде туристік бағытта бар деп. Дұрыс айттыңыз. Туризм кабинетіне қарай барайық. Сол жерде де бір жақсы әңгіме ой өрбітеміз деген ойдамын. Соның жүрегі ме? Не? Ол қазір мектеп ғимаратынан шығып, кішкене сыртпен барамыз. Оқу кабинеті сол жерде. Ал міне біздің салауатты өмір салтын қалыптастыру бағытындағы туризм кабинетімізге қош келдіңіздер. Бұл жерде сайыстарға қатысатын, жалпы мына мектеп оқушыларын әртүрлі туризм сайыстарына қатыстырады ғой, иә? Иә. Осы арада барлық құралдарының барлығы бар. Осы арадан жетістіктердің барлығын дайындайды, есік алдына да дайындайды. Қазір туризм бағытында біздің мектебіміздің педагог зерттеушісі, дене пән мұғалімі Есболай Сағатбайұлы алдарыңызда. Ағай, өзіңіз кең көлемде айтып таныстырып жіберсеңіз. Ағай, енді өзіңіз осы ішкі құрылыммен, оқушылармен таныстыра кетсеңіз өзіңіз. Енді бізде мектебімізде 2016 жылдан бері осы спорттық туризм үйірмесі жұмыс жасайды. Енді осыған 30-дың ішінде мектеп оқушылары қатысады туризм үйірмесіне. Осы жерден білім дәріс алады. Енді мынау осы туризм үйірмесінің оқушылары. Туризм сайысына не керек, қандай құрал жабдықтар керек, сол туралы айта кетсеңіздер. Бұл жерде енді туризм үйірмесінде енді түрлі кедергілерден өтуге тура келеді. Соның ең бірінші басты құралдарымыз мынау туристік арқандар. Сосын туристік жіп байламдардың түрлері болады. Бұл жерде енді құрал жабдықтарға келетін болсақ, мына енді карабиндер, одан кейін жоғарыға шығуға арналған жұмар, төменге түсуге арналған жаңағы төменге түсетін дүлпер деп атаймыз, төменге түсетін құралдар, роликтер, осындай құрал жабдықтар. Мына оң жағымызда енді осы туризм үйірмесіне қатысушы оқушылардың өз қолдарымен шағын жасалған мұражайымыз. Бұл жерде енді туризм болғаннан кейін саяхаттар болады. Саяхатқа шығу кезінде қолданылатын мынау алаудың түрлері, мынау надия деп аталатын, тамақ пісіруге арналған құдық алауы деп аталады. Мына жерде енді саяхатқа шыққан кездегі жатын төсектеріміз, мынау енді осы оқушылардың жинаған бұйымдары, мына естігенде қолданған фотоаппараттар, мынау кезінде қолданған ата-аналарымыздың самауырындары, мына жақта енді шатырларымыз бар. Мына жерде енді осы бөлмеде жаяу жорық туризм кезіндегі саяхат ережелерімен танысады оқушыларымыз. Енді ең басты мынау туризм жіп байлам түрлерімен осындай
Бізге бір жип байлам түрін көрсете аласыз ба? Мына жерде енді жалпы неше түрі болады? Жип байламның түрі көп, енді негізі, бірақ көбіне көп мына туризм байлам туризм кезінде қолданылатын байламдардың көбі проводник, двойной проводник, жаңағы ткацкий деп атаймыз. Енді бір байламның түрін көрсететін болсам, мына жерде середине проводник дейді. Бұл середине проводникті былай етіп байлаймыз. Бұл середине проводниктің байлану себебі, егер біздің саяхат кезінде, мысалға жоғарға өрмелеу кезінде жібіміз мысалға қажалған болса, соны залалдандыру үшін осындай середине проводник дейді. Енді осындай байлам байлаймыз, содан кейін мына жерден келесі жоғарға ауысып, осылай жоғарға жүре беруге болады. Содан келесі-келесін ауыстыра береді, тағы да қандай бір байламның түрі? Келесі байламның бір түрі, енді бір ең жеңілін көрсете аласыз ба? Проводник дейді міне. Ол мына сегіздік проводник көрсетейін мінекей. Сегіздік проводник дейді. Бұл енді жаңағы өзіміз мына жерде міне жаңағы сақтандыру киімі бар. Сол сақтандыру киімін киген кезде мына осы сегіздік проводник байланады. Осыған мына жерде жаңағы карабиндеріміз ілінеді. Міне. Осыған карабиндеріміз. Мына жоғары жоталарға таулаққа шыққанда немесе ой бір жерде. Өзімізді өзіміз сақтандыру үшін оны арқандардың бойына іліп осыны өзіміз дөндіріп сақтандырамыз. Осы карабиндер арқылы. Талай түрі бар ғой, иә? Иә. Оп, жетістіктеріңіз бар ма? Бұл жерде енді сайыстарға қатысып тұрсыздар. Жетістіктеріміз енді бұл жерде шағын балдардың, мына енді ата-аналар сайысқан, осы оқушылар қатысқан бұл жерде жетістіктеріміз. Енді біздің ең басты жетістіктеріміздің бірі мына облыстық жарыстарға қатысамыз. Мына менің отаным Қазақстан республикалық слетке қатысып балдарымыз Бурабай қаласынан республикалық сайыстардан үлкен жүлдері орындар алып келіп жүр. Иә, осы жақын арада неге Бурабай қаласына барып, оқушыларымыз жаңа бағдарлаудан 3-ші орын алып келді. Ең бір мықты жеткен жетістіктеріңіз айтсаңыз, бір жоғары сатысына өрмеледік дегендер. Жоғары сатысына өрмелегеніміз енді сол республикалық сайыстар. Ең біздерде енді атамекен неде облыстық сайыс өтеді, содан кейін жаңағы менің отаным Қазақстан неден слет өтеді, республикалық слеттер өтеді, соларға қатысып. Енді көп тәжірибе жинайтынымыз біздің мына осы Орал қаласы, мына Россиямен шекаралас. Негізі енді Россияда осы туризм жақсы дамыған ғой. Сол орманды жерлердің барлығы сол жерде. Бурабайға барып республикалық жарыстардан түрлі тәжірибелер жинайды оқушыларымыз. Бұл жерде мұражайлар жасалған, иә, өте керемет. Бұның барлығы керек болады ғой, мысалы саяхатқа банағы туризмнің сайыстарына қатысуға барған кезде, иә, мысалға бір сіздер мектеп қатысар кезде бір болады ғой, қай затты алып кету керек, нақты заттар. Бұл жерде енді нақты бізге жаңағы өзімізге кедергілерден өту үшін арқан керек. Сосын енді саяхатқа шыққаннан кейін, жорыққа шыққаннан кейін балалар енді өзіміз тамақтануымыз керек, алаудың түрлері керек. Иә. Сол алаудың түрлері жаңағы түнде ұйықтағанда жатын төсектер, жаңа шатырларымызды аламыз. Шатырларымыз бар, иә. Осындай енді жаңа төменге жоғарыға түсу үшін мына жерде өздеріңіз көргендей карабиндер жатыр. Жоғарыға төменге жаңа түсетін құрылғылар. Сосын енді міндетті түрде қауіпсіздік ережесін сақтау үшін медициналық қорешамызды бірге алып жүреміз. Нақты керек заттар осылар. Нақты керек заттар. Есбай Сағатбайұлы, сізге көп-көп рахмет. Сіздің шәкірттеріңіз алар асу әлі алда. Еткен жетістіктер көп болсын деген тілегімізді арнаймыз. Рахмет ағас. Сау болыңыздар. Амандықта. Рахмет сізге. Арайлым жасаймыз, сізге көп-көп рахмет. Біздер осылай ішті аралатып, бағаны бір көрсетіп, сыныптарды көрсетіп, үлгілі оқушыларды көрсетіп, барлық жерді аралатқаныңызға сізге мың рахмет. Біз енді әрмен қарай жүрейік, ауылдың ішін аралайтын жерлеріміз бар. Рахмет сізге көп-көп. Бір рахметімізді айтамыз. Үлкен рахмет сіздерге де. Осылай етіп ауыл тынысы бағдарламасы арқылы Ақкөл ауылына барайық, тыныс тіршілікпен танысайық деп бізге де бір бет назарын бұрғандарыңызға мен үлкен рахмет айтамын. Өрлей беріңіздер, табысты болайық. Рахмет апай, сізге аман болыңыз. Ал құрметті көрермен, біз әрмен қарай Ақкөл ауылының көшелерін аралайтын боламыз. Адамға білім, ғылым, сапалы қызмет маңызды. Бірақ та соның барлығына қол жеткізу үшін 12 мүшенің саулығы керек. Бізде ауыл азаматтарының деніне шипа тауып, 24 сағат бойы дамылсыз елге қызмет ететін ақ қалатты абзал жандардың жұмысымен танысып келдік. Одан бөлек 6 мейірбике, оның 5-еуі жоғары санатты, 2 акушеркіміз бар, оның 2-де жоғары санатты, бір лаборант, бір
шоферымыз бар. Одан бөлек тіс дәрігері бар. Ол кісі де жоғары санатты. Қазіргі таңда 6000-ға жуық халық осы Ақкөл дәрігерлік амбулаториясына келіп ем алады. Мен Ақкөл дәрігерлік амбулаториясына 7 ай болып келгеніме. Қазақстан Ресей медицина университетінде Алматыда осы 2023 жылы бітірдім. Егер де учетта тұрған пациенттер болса, дәрімен қамтамасыз етіледі. Дегенмен денсаулығымыз мықты болу үшін салауатты өмір салтын ұстанып спортпен шұғылдану маңызды. Ал тәуелсіз қалғалы бері спорттың кез келген саласы бойынша ешкімге есе жібермей келеміз. Солардың бірі бокстан халықаралық деңгейдегі спорт шебері 2 жылдығымен талайды мойындатқан Бекболат. Бекболат қазіргі таңда Ақкөл ауылындағы спорт кешенінің басшысы. Басшылық қызметке келгеніне көп уақыт болмаса да шәкірттерінің жеткен жетістіктері жетерлік. Қазіргі таңда мектебімізде 6 үйірме бар. Айта кетсек, бокс, футбол, грэплинг, волейбол, қазақша күрес, еркін күрес. Грэплинг күресінен қазақ чемпионымыз бар, финалистіміз бар. Енді волейболдан 3 қызымыз Атырау құрама командасына енді. Қазіргі таңда Орал қаласында 20-22 аралығында 21-ші рігі болады. Соған 3 қызымыз кетті 21-ші рігіне. Боксымызды өңірімізде дамып келе жатыр. Осы жақында 3 оқушымыз спорт шебері үміткер атағын алды. Біз спорт мектебімізде, жалпы енді біздер енді жыл сайын бөлеміз ғой рейтингтерін. Осы биылғы 23-ші жылы үздік болған грэплинг. Грэплинг түрі бізде 1-ші орында болды. Құрманғазы ауданы Ганеш кеңселосының тумасымын. 6-7 жыл Алматы облысы Талдықорған облысында боксасқам. Астана арналас құрама командасында болғам. Елдің намысын абыроймен қорғағам бір кездерде. Ауылда спорт саласынан бөлек кәсіпкерлік бағыты жақсы дамыған. Солардың бірі өз ауылдастарын жұмыспен қамтып отырған Бақытлы ханым. Аудан тұрғындарын асатасын нан өнімдерімен қамтамасыз етіп қана қоймай, қазіргі таңда көптеген ауыл азаматшаларын жұмыспен қамтып отырған жайы бар. Қарауымда 59 адам бар. Шағын наубайханамыз бар. Бізде енді отбасылық бизнес деп айтуға болады. Жаңа балдарым, жолдасым, келіндерім бәрі сол салада жұмыс жасайды. Нарықтық экономиканы дамыған уақыты, сол енді халықтың сұранысы бойынша осындай нан тағамдары, кулинария изделиялар сұранысқа көп. Сондықтан біздер осы Ақкөл өңірінен осы аштық, содан Ганишкин де бар өзіміздің центр Құрманғазыда. Және біздер нандарды қиғаш бойына полностью қамтамасыз етіп отырдық. Наннан бөлек біздер жаңа торттар сатамыз, сосын жаңа халық қандай сұраныс нетеді, сұрайды, біздер қазында асып сатамыз, бешбармақты да сұраныс бойынша. Жаңа түрлі-түрлі рулеттер жасаймыз, бауырсақтар дайын, енді полуфабрикаттар, манты, пельмен бәрін дайындап қоямыз. Халық кешке қарай жұмыстан шыққанда сол өздерімен бірге алып кетуге ыңғайлы. Ауылдың бүгінгі күйі жақса, бірақ та қазіргі таңда бас қайғысы болып отырған мәселе ауыл көшелерінде 1 метрде асфальттың жоқтығы ақкөлдіктерді қынжылтады. Себебі төбеге бұлт үйірілсе, резеңке етіктерін дайындап отыратын көрінеді. Тезірек бұл мәселе шешімін тапса, нұр үстіне нұр болар еді деп тілегін жеткізді алыстағы ағайын. Ал әкімдік бұл шаруаның шешімін тауып қойған, тек іске асырылуы қалып отырғанын алға тартты. Жаяулар жүретін, автокөліктер жүретін, қатқыл жолдар, тротуар салуы. Бұл жұмыстар басталып кетті ауылда. 10 километр автокөлік жолы, 8 километр жаяу жүргіншілер тұрғындар жолы салыну керек еді. Өткен жылы 8 километрлік жаяу жүргіншілер жолы аяқталды. Енді кейбір қаржыларына байланысты кідіріс болған, ол қаржылары толықтандырылды. Ішкі жол 10 километр асфальт жол біту керек деп отырмыз. Және оған қосымша корректировка жасап, біздерде 26 көше бар. Ішкі жолдарға жаңағы қатқыл жол салуға 18 көше еді. Енді корректировка жасап, кейбір көшелер бұрын жобаға енбей қалған екен, соған 10 көшені енгізіп тапсырыс бердім. Соның ішінде мына арқалық дейтін мына темір жолдың ар жағындағы қыста қатынау қиын сол жер. Сосын Нептоваза деген мөлтек ауданымыз бар. Соған да қатқыл жол қаралмаған екен.
енгізіп, қазір қосымша жаңа 18 көшеге 10 көшені қосып отырмыз. Негізі 26 көше еді. Сол екі көше жаңадан салынатын үйлерге жаңа көшеден басқа әлі атауы берілген жоқ, соны да қосып жіберіп отырмын. Құрманғазы ауданының белді ауылдарының бірі Ақкөл ауылына деген сапарымыз аяқталды. Қорытындылап айтар болсақ, біз бүгін өмірін шойын жолмен байланыстырған тұрғындарды, елімнің ертеңі деп елден ерекше кәсіпті игерген жас орманшыларды, сонымен қатар елдің намысы деп еңбектеген спортшыларды көрдік. Ой қорытсақ, Ақкөл ауылының бар ерекшелігін көрсете алдық деп ойлаймыз. Ал келесі шығарылымда қай ауылға барайық? Біздің әлеуметтік желіге жаза кетіңіз.